тұрғындардың медицина саласына, оның ішінде дәрігерлер қызметіне қатысты арыз шағымдары азаймай тұр. Ақалаттылар тарапынан этика және деонтология принциптерін сақтамау, науқастарға немқұрайлы немесе бейжай қарау салдарынан жиі туындаған дау тіркеледі екен. Осы олқылықтардың орнын толтыру мақсатында Алматыда медицина қызметкерлерінің, заңгерлердің және журналистердің бас қосуы өтті. Шарада емделушілердің көп шағымданатын мәселелері жан-жақты талқыланып, адам өмірінің арашасы болған мамандардың міндеттері мен құқықтары жан-жақты қаралды. Бүгін заң қызметкерлерін, медициналық қызметкерлерді және журналистерді жинап отырмыз. Бұл жиналыстың мақсаты осы үшеуі бірігіп, енді қалай медициналық қызметкерлердің жұмысын әрғарай арттыру және құқықтық жағынан ақпараттандыру және қорғау